Өшпес мұра өнегесі. Дәл осындай атаумен Сырма аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесінде Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Мұқадес Исламғалиевқа арналған әдеби кеш ұйымдастырылды. Сондай Қазталов ауданында балалар мен жасөспірімдерді кітап оқуға баулуға бағытталған мазмұнды шара өткізілді. Мұқадес Исламғалиев бұл есімді айбында алаш жұрты жақсы білет. Сырымдық дарында жазушы қамшының сабындай қысқа ғана ғұмырында сан түрлі повестер мен романдар жазып, қазақ әдебиетінің дамуына өлшеусіз үлес қосты. Өскелең ұрпаққа мол мұра қалдырды. Жазушы қаламының қарымы бар, сырымның семсеріндей дарыны бар. Толқын мен ағынның қуатындай жымпитынын жігерлі жалыны бар. Ақ сұңқар қаламгердің бегісін сөзімнің дәл осындай түйін үшін алаштың айбозылын ардақтай қазақтың сырлы сөзін сүйін үшін. Мұқадес Исламғалиевтің есімі аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесіне осыдан 4 жыл бұрын берілген. Бүгінде кітапхана жүйесінің құрамына 23 рухани орда тіркелген. Оның 21-і ауылдық елді мекендерде орналасқан. Сырымдықтардың тілегі бір, қарымдық қаламгер атында кітапхананың ауқымын кеңейту. Аудандық кітапхана мәдениет үйінде оқу залы және осы жерде кітаппен толықтыру өңдеу бөлімі орналасқан. Негізі қазіргі кезде осы кітапхана ғимараты бізге тарлық етеді. Осы Мұқадес Исламғалиұлының есімі бізге берілгеннен бері көтеріліп келатқан мәселе, осы кітапханаға бөлек ауданның орталығынан Жымбет ауылының кітапхана салу. Қазіргі уақытта жобалық, қаржылық, құжаттамасы сараптамадан өтуде. Сондай аудандық жастар мен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының мамандары жергілікті Сырым колледжінің белсенді студенттерімен бірлесе отырып, игі іске ұйытқы болды. Жастар кітапханалардағы ескі жыртылған кітаптарды қайта қалпына келтіру бойынша волонтерлік акция ұйымдастырды. Құнды қазына саналатын кітапты қалпына келтіріп, оқырмандарға ұсынды. Ғасырлардан ғасырға, жылдардан жылдарға осы еңбекпен қалымды сөз туындысын тасымалдап келе жатқан ұлы құрал осы кітап. Осы мақсатта жаңағы ескірген, жыртылған, қайтадан қолданысқа енгізу үшін қажет ететін кітаптарды осындай жаңаша бағытта оның тілелеп болсын, жабыстырмамен жабыстырып қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мемлекет басшысы биылғы жылды балалар жылы деп жариялағаны белгілі. Президент балаларға ерекше назар аудару керектігін айтты. Осыған байланысты Қазталов ауданында кешенді шаралар жоспары құрылды. Аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесінде бар жақсылық балаларға атты шара ұйымдастырылды. Басты мақсат балалар әдебиетіне қалам тартқан ақын жазушылардың шығармашылықтарын насихаттап, жас буынның кітап оқуға қызығушылығын арттыру. Білім алар көп адам жақсы нәрсе жоғадан қызға кеп оқимын, кітап көрсем жаңадан. Ұйымдастырушылар жиналғандарды кітапхананың жаңа мүмкіндіктерімен таныстырды. Веб-камерасы бар мобильді құрылғының көмегімен виртуалды жаңа 3-4 форматындағы балалар әдебиеттерін назарға ұсынды. Жас оқырмандар оқыда ойыңмен бөліс, флешбук жобасы аясында оқыған кітаптары жайлы өз пікірлерін ортаға салды. Аудандық модульді балалар кітапханасынан бастау алып отыр бүгінгі шарамыз. Енді алдағы уақытта осындай шаралар жалғасын таба береді. Әр ауылдық кітапханалардың базасында осындай іс-шаралар өте береді. Енді жаңағы айтып отырған кітапханамыз жаңа әдебиеттерменен толығып жатыр. Сол әдебиеттегі рухани құндылықтарды әр баланың бойына сіңіру үшін бәріміз бірдей жұмыстануымыз керек деп ойлаймын. Келешектің тұтқасы білімді ұрпақта. Балалар мен жасөспірімдерді кітап оқуға баулуға бағытталған аталмыш шаралар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Гүлсара Марат, Дәурен Қайшы Ахметов, Шыңғыс Қонысбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжа, Ертелер Назам.